Assalamu alaikum efirde jañalıklar studiyadan Nuarbek Jalil. Elimizde ұрлық-қарлықтың үлесі артып барады. Қылмыстың деңгейі де төмендемей тұр. Мұндай деректер президент Қасым-Жомарт Тоқаевтың қатысуымен өткен Ішкі істер министрлігінің алқа отырысында айтылды. Мемлекет басшысы бұл тұрғыда арнайы бағдарлама барын, бірақ әлі де заңды қатаңдату керектігін ескертті. Сондай-ақ жиында есірткі бизнесінің кең етек алып бара жатқаны сөз болды. Реформа жалғасады. Бүгінгі Қазақстанның ішкі істер құрамы 150 мыңнан астам қызметкерден тұратын күрделі сала. Соның 80 мыңы тәртіп сақшысы. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаев бастаған ішкі істер органдарындағы үлкен өзгерістер жалғаса береді. Осылай деген Қасым-Жомарт Тоқаев бүгін ішкі істер министрлігінің алдына 7 міндет жүктеді. Соның алғашқысы ашықтық. Полиция должна быть более открытой. Полиция әрқашанда ашық болуы тиіс. Ол үшін қоғаммен диалог қажет. Бұл мақсатта біз елбасы бастап берген ішкі істер органдарын реформалау жобасын жалғастыратын боламыз. Полицейлермен байланыс өздеріңіз білетіндей. Біріншіден халықтың 102 кол орталықтарға хабарласуларынан басталады. Халықтың өтінішіне қарағанда наразылықтар да бар. Бұл халықтың айтқанына салғырт қарау, полиция жасағының уақытылы жіберілмеуі, кей кезде тіпті осы кол орталығына хабарласу мүмкін емес. Бұндай кездерде халықтың шағым айтатын жері болмайды. Бұған қоса азаматтардың наразылығына әкімдіктер аса әрекет етпейді. Сол себепті құрметті министр, сізге кол орталықтардың жұмысы жөндегі сұрақтарды қоғаммен байланысты жеке бақылауыңызға алуды тапсырам. Менің полиция мені қорғайды деген қанатты сөзді бүгін біз қаймықпай айта аламыз ба? Ішкі істер министрі Ерлан Тұрғынбаев елдегі қауіпсіздік деңгейі 7.6%-ға төмендеді дегенмен ұрлық-қарлық өршіп тұр. Ол елде жасалатын қылмыстың 70%-ын құрайды. Ұялы телефон, көлік айнасын ұрлау секілді факторлар полицияға деген сенімді селдіретіп тастаған анық. Әсіресе автоұрылардың қолынан қаза тапқан қазақстандық мәнерлеп сырғанаушы Денистеннің өлімін халық ұмытпайды. Это просто позор. Подобного рода преступления. Бұл деген ұят нәрсе. Бұндай құқық бұзушылық халықтың наразылығын тудырады. Өздеріңіз жақсы білесіздер. Дәл осындай ұрлықтың салдарынан былтыр танымал спортшы, қоғам қайраткері Денис Тен көз жұмды. Биыл осындай қылмыскерлердің кесірінен олимпиада чемпионы Дмитрий Баландин зардап шекті. Абырой болғанда бұл оқиға өлімге немесе жарақат алуға дейін апарған жоқ. Ал қылмыстың ізі суымай ашылды. Бірақ мұндай заң бұзушылықтың жалғасып жатқандығы Ішкі істер министрлігінің басшылығы мен жалпы елдің басшылығын алаңдатпай қоймайды. Полиция қызметі қызметкерлері тек танымал тұлғалармен болған оқиғаларда ғана емес, барлық жағдайларда тиімді әрекет жасағандығы маңызды. Криминалдың бұл түрі не себепті сақталып, белең алып келе жатқандығын анықтау керек. Себебі неде? Бұл ретте арам ниетті полицейлердің қатысы бар ма екен? Қазақтың бір міні мал ұрлығы деп табай. Әлі де солай. Барымташылар басынып барады. Бүгін Қасым-Жомарт Тоқаев барымташылыққа баратындарға заңды қатайтуды тапсырды. Себебі кейбір көрші елдерде мал ұрлығы қылмыстық кодекстің жеке бабымен жазылынады. Бізге де осы тәжірибені енгізу керек, деді президент. Мемлекет басшысы екпін қойған тағы бір мәселе есірткімен күресті күшейту. Особо тревожит наших людей активизация наркопреступности. Біздің тұрғындарды есірткі қылмысы да алаңдатып отыр. Есірткіні сату мен алу жеңілдей түсті. Кез келген жасөспірім оны интернет арқылы тауып ала алады. Кез келген тұрғын үйлердің маңында жасырын жарнаманы, арнайы сайттардың сілтемесін, QR кодтарды көруге болады. Оны біздің қалалардағы үйлердің қабырғаларында кездестіреміз. Яғни бұл ұйымдастырылған криминалды бизнес. Осы жерде құқық қорғау органдары қызметкерлерінің осы қылмыстық істе сыбайлас екендігі бар деген ойлар туындайды. Біздің балалардың денсаулығы жайында сөз қозғалғандықтан бұндай іс-әрекетке жол берілмеу керек. Есірткі таратумен айналысуға қатысы бар тұлғаларды жазалауды заң жүзінде қатаңдату жағын қарастыру қажет. Мен полицияға бұл проблеманы жоюды міндеттеймін. Қолға тек жылдам әрекеттерді ғана емес, сондай-ақ жалпы заманауи технологиялық арсеналды алуды тапсырам. Қазақстанда көлік көп, көлік көп болған соң өлік көп. Қара жолдың бойында қаза тапқан қазақстандықтардың саны жыл сайын артпаса кеміп жатқан жоқ. Әр жылда 10 мыңнан астам азаматтың ажалы жол апатынан келеді. Бүгін президент жүктеген 7 міндеттің 4-ші тармағы осы жолдағы қауіпсіздік болатын. Высоким остается уровень смертности на дорогах.
Қазақстанда жол көлік апатынан қайтыс болу мүмкіндігі Европа елдеріне қарағанда 11 есеге көп. Біз бұл проблеманы көптің алдында парламентте де, үкіметте де талқыладық. Алайда мәселе шешілмеген күйінде қалып отыр. Жыл сайын жол көлік апатынан 10 мыңнан астам адам көз жұмады. Бұндай адам шығынын ірі қарулы қақтығыстар мен соғыстардағымен салыстыруға болады. Жолдардағы қауіпсіздікті арттыру үшін мен ішкі істер, индустрия және инфрақұрылымдық даму министрліктеріне, әкімдіктерге қозғалысты бақылайтын интеллектуалды жүйелер енгізу мен инфрақұрылымды дамыту мәселелеріне қатысты қажетті шараларды қолдануды тапсырам. Қоғамдық тәртіпті күзетуге күн сайын 13,5 мың адам жұмылдырылады. Бүгін президент кәмелетке толмағандар арасындағы қылмысты төмендетуді тапсырды. Ішкі істер қызметкерлерінің тағы бір міндеті халықты түрлі табиғи апаттардан қорғау, төтенше жағдайдан аман алып қалу. Өткен жылы төтенше жағдай барысында 4 мың қазақстандық құтқарылды. Апат аймағынан 22 мыңнан астам азамат аман шықты. Бұл бағыттағы жұмысқа көңілі толатынын білдірсе де, президент төтенше жағдайдың алдын алуға басымдық беріңдер дегелі 7-ші міндетпен түйіндеді. Ол кадр саясаты. Основной критерий и требования полиции. Полицейлерге қойылатын негізгі талаптар мен міндеттер ол жұмыстарының тиімділігі мен халықтың сенімділігі. Жасыратыны жоқ, көп жағдайда біздің азаматтар полицейлердің жұмыстарына шағымданып жатады. Тіпті тәртіп сақшылары дөрек сөйлеп, өздерін мәдени ұстамайды. Кей кезде өздері заңды бұзады. Ондай оқиғалар көбіне жолдарда болады. Мен ішкі істер министріне жүргізіліп жатқан реформа аясында адал және тәжірибелі мамандарды сақтап қалудың жүйелі шаралар кешенін қарастыруды тапсырамын. Жастарды қатаң түрде іріктеп, сыбайлас жемқорлыққа қарсы тұратын тұрақты иммунитеті барларын қабылдауды міндеттеймін. Адал, тексерілген тәжірибелі қызметкерлердің балансы болуы тиіс. Бұл үлкен жауапкершілік. Мен министрлік басшылығына бұл мәселеге ерекше қарауды тапсырамын. Жалпы ішкі істер министрлігі мен оның бөлімшелерінің жұмысын жоғары бағалаймын. Полицияның қатардағы қызметкерлеріне ерекше алғыс білдіргім келеді. Олар күн сайын өз өмірін қауіпке тіге отыра халыққа көмекке келеді. Алқа отырысы барысында сала министрі Ерлан Тұрғынбаев саладағы негізгі көрсеткіштерді президентке баяндап берді. Нұрсұлтан мен елдің басқа да қалаларын туристер мен инвесторлар үшін қауіпсіз етуге барын салып жатырмыз дейді сала басшысы. Ол үшін арнайы туристік полиция құру ұсынысында жеткізді. Жиын соңында мемлекет басшысы жаңа леппен жұмыс істеуге шақырды. Қауіпсіз Қазақстан заң үстемдігі, бюрократиядан арылу, әділетті қоғам құрудан басталады. Ал бүгін жүктелген жүгі жеңіл емес, жеті міндеттің орындалуын тағы сол уақыт көрсетеді. Жасын Біркенов, Гүлжан Марқабаева, Азамат Сәметов, президенттің телерадио кешенінің көмегімен хабар 24. Соңғы кездері әртүрлі әлеуметтік желілерде мемлекет басшысының атынан ашылған фейк аккаунттар көбейіп кетті. Сол арқылы жалған ақпарат таратып жатқандар да бар. Кейбірі оны коммерциялық мақсатта қолдануда. Бұл туралы Қазақстан президентінің баспасөз хатшысы Берік Уәли өзінің Фейсбуктегі парақшасында жазды. Осыған байланысты ол барша әлеуметтік медиа қолданушылармен бақ өкілдерін Қазақстан президенті Қасым Жомарт Тоқаевтың атына ресми тіркелген екі аккаунт қана барын ескертті. Олар Twitter желісінде 2011 жылдан бері жұмыс істеп келе жатқан Тоқаев KZ, сондай ақ 2019 жылдың сәуір айында Instagram желісінде ашылған Тоқаев онлайн аккаунты. Қазақстандағы саяси үдерістер мен жаңаруларға Лондон тарапы баса назар аударып отыр. Бұл туралы парламент сенатының төрағасы Дариға Назарбаева Ұлыбритания сыртқы істер министрлігінің Еуропа және Америка істері жөніндегі мемлекеттік министрі Қауымдар палатасының депутаты Алан Данканмен кездесуінде айтты. Дариға Назарбаева мәртебелі мейманды елімізде болып жатқан саяси үдерістер туралы хабардар етті. Сондай-ақ кездесу барысында екіжақты қарым-қатынастардың жай-күйі мен келешегі талқыланды. Алан Данкан өз кезегінде саяси экономикалық, қаржылық, инвестициялық, мәдени гуманитарлық салалардағы ынтымақтастықты нығайтудың ауқымды келешегіне тоқтала келіп, Қазақстанның Орталық Азиядағы қарқынды дамып келе жатқан мемлекет екенін тілге тиек етті. Мемлекеттік қызметтердің 80% биыл электронды түрде көрсетіледі. Бұл көрсеткіш келесі жылы тағы 10% артады. Тиісті түзетулер енгізілген заң жобасы бүгін мәжілісте қаралып, құжатты депутаттар бірінші оқылымда мақұлдады. Енді ірі бизнес нысандарын тіркеу жылдамдатылады. Электрондық үлгіде өтінішін берген соң кәсіпкерге небәрі 1 сағаттың ішінде қызмет көрсетіледі. Әйтпесе бизнес өкілдерін тіркеу үшін қазір бір күн уақыт керек. Тағы бір мәселе. Мемлекеттік органдардың шешімі бойынша көшенің атауы немесе үйлердің нөмірлері өзгеріп кеткендіктен тұрғындардың өз құжаттарына өзгеріс енгізуіне тура келеді. Себебі мекен жай өзгерген үйдің құжаттарын банкте, нотариусте қабылдамайды. Бұған кемінде қазір 10 жұмыс күні қажет. Алдымен азамат халыққа қызмет көрсету орталығынан мекен жай туралы анықтама алады.
кейін сәулет басқармасына жүгінеді. Оған тағы 7 жұмыс күні кетеді. Одан кейін өзгерістерді тіркеуге тағы 3 күн қажет. Жаңа заң жобасына сәйкес енді реттік нөмірі өзгерген жылжымайтын мүлікті сәйкестендіру автоматты түрде жүзеге асырылмақ. Қазақстанымыздағы әрбір азаматтың өміріндегі барлық қажеттілігі мемлекеттік қызмет көрсету бойынша реттеледі. Сондықтан мемлекеттік қызмет көрсету әр қашанда заман талабына сай жанарып отыру керек. Сонымен қатар қол жетімді және сапасы жоғары деңгейде болу тиіс. Бүгін еліміздің бірқатар аймағында Нұр Отан партиясы облыстық филиалдарының кезектен тыс жиындары өтті. Басқосуда қоғамда талқыланып жатқан өзекті мәселелер де қаралды. Әсіресе әлеуметтің әлсіз тобын қолдау жағына мән берілді. Павлодар облысында көп балалы және аз қамтылған отбасыларды жүйелі қолдау үшін 3 миллиард теңге бөлінеді. Бұл қаражат негізінен басында баспанасы жоқтардың мәселесін шешу үшін жұмсалмақ. Атап айтқанда, Ақсу қаласында жаңа көп пәтерлі тұрғын үй пайдалануға беріледі деп жоспарланып отыр. Бюджет есебінен 102 отбасы баспаналы болмақ. Партия жиынында жарияланған жағымды жаңалықтың бірі осы. Сондай-ақ конференцияда алдағы президенттік сайлау жайы да сөз болды. Осы сайлау біздің еліміз үшін жасалған үлкен қадам деп білеміз және біз жастар осы сайлауға қатысамыз және Май ауданының жастары және де бүкіл осы Павлодар облысының жастары осы сайлауға біз дайынбыз. Нұр Отан партиясының 19-шы съезіне Шығыс Қазақстан облысынан 49 делегат қатысады. Олардың арасында жастар ісі, кәсіпкерлік, ауыл шаруашылығы сияқты салаларда еңбек етіп жүрген азаматтар бар. Бұдан бөлек конференцияда Құтты Мекен, Ауыл ел бесігі, Бақытты отбасы, Халыққа көмек сияқты партияның жобалары талқыланды. Мәселен, соңғы жобаның аясында ашылған бірыңғай әлеуметтік терезелердің игілігін 3000-нан астам адам көріпті. Это направлено для того, чтобы бірыңғай әлеуметтік терезе аты айтып тұрғандай тұрғындарға қолайлық үшін жасалған жоба. Азаматтар қай салаға байланысты сұрақпен келсе де, бір жерден жауап алып, сол жерде ол мәселенің шешім табуына мүмкіндік жасалады. Яғни әр кабинетке жүгіріп сабылмайды. Шымкент қаласындағы жиында да әлеуметтің әлсіз тобын қолдау мәселесі көтерілді. Мұнда жыл соңына дейін әлеуметтік жағдайы қиын 342 отбасы мен көпбалалы аналар баспанаға қол жеткізеді. Осыған орай Нұр Отан партиясы қолға алған Құтты Мекен жобасы аясында қазір шаһарда 132 көпқабатты тұрғын үйдің құрылысы жүріп жатыр. Оның 540 пәтері алдағы мамыр айында баспана кезегін күткен отбасыларға беріледі. Бұдан бөлек әлеуметтік жобалардың жүзеге асу барысы да баяндалды. Халықтың біздің партия деген сенімін осы біздің әлеуметтік терезе арқылы білуге де болады. Бір ай көлемінде 1800-ден астам азаматты қабылдадық. Бастаманы біз әкімдікке ұсыныс ретінде беріп, қазір өздеріңіз білесіздер, Шымкент қаласының 4 ауданында арнайы көпбалалы аналарға қызмет көрсететін орталықтар ашылды. Сыр өңірінің жас ғалымдары тарихты тереңірек танып, құнды мұраларды насихаттауды жаңғырту қажет деп есептейді. Ондағы мақсат ұлттық сананы жаңғыртуға үлес қосу дейді олар. Осы бағыттағы ұстаным тұжырымдарды саралап, төл тарихымызды тереңнен тану ел даму үшін аса маңызды деген пікір айтты сыр жастары. Қазақстанда үлкен науқан, сайлау науқаны басталайын деп жатыр. Осы орайда мынау тарихымыздың беттерін ашып, мынау жастарымызды оқытып, бағыт-бағдар беруіміз керек. Жаңа Қазақстанның президентін сайлауға ең көп үлесін қосатын осы жастар. Жамбылдық жастарды алдағы саяси науқанға тас түйін дайын. Тараз қаласында өткен еркін пікір диалог алаңында белсенді жастар өз замандастарын дауыс беру мәселесіне жауапкершілікпен қарауға шақырды. Ел ертеңі жастардың қолында, себебі осы жастар мемлекетті дамытатында, көркейтетінде осы біз жастар. Біз егер біз осыны жақсы қолға алсақ, онда мемлекетіміздің көркеюіне біздің үлесіміз көп. Ал Маңғыстау облысында елімізде баламасы жоқ әлеуметтік жобалар жүзеге асып жатыр. Соның бірі бизнес 3 күнде бастамасы. Аталған жоба шығынын кәсіпкерлер көтеруде. Қайырымды азаматтар жыл басынан бері аз қамтылған көпбалалы 100 отбасыға қол ұшын созды. Қазіргі таңда облысымызда тұратын 23042 көпбалалы отбасы ағымдағы жылы кем дегенде 1330 отбасы атаулы әлеуметтік көмекпен қамтылады деп күтілуде. Бұл 100 000 теңге мөлшерінде қосымша көмек қазір көмек алып отырған 545 көпбалалы отбасыларға осы айда автомат түрде төленетін болады. Бұдан бөлек биылдан бастап аз қамтылған отбасының мүгедек баласы үшін екінші оңалту курсын жергілікті бюджет көтеретін болды. Олар Нұр Сұлтан және Алматы қалаларына ұшақпен тегін барып келе алады. Қоғамдық көлікте тегін жүруінен бөлек 100 000 теңгеден бір жолға көмектің берілуі де көпбалалы аналарды
қуантып отыр. Нұршапағат Несіпбаев аймақтағы тілшілердің көмегімен хабар 24. Шығыс Қазақстан облысы Қатон-Қарағай ауданы Кіші Нарын ауылының бір тұрғыны Сібір жарасы ауруына шалдыққан болуы мүмкін. Облыстық қоғамдық денсаулық сақтау департаментінің мәліметі бойынша науқас сәуірдің 11 күні аудандық ауруханаға түскен. Дәрігерлер 60 жастағы ер азаматтың қазіргі жағдайы бір қалыпты деп отыр. Күдікке алынған азаматтың сол қолының бас бармағына жара шыққан. Ол күнделікті өзінің малын бағып қағумен айналысқандықтан дәрігерлер ауруханаға түскен бойда оқшаулап медициналық тексеруден өткізген. Сондай-ақ түрлі сынамалар алынып, аса қауіпті ауруларға сараптама жасалатын зертханаға жіберген. Науқастың отбасындағы тағы 3 адамның денсаулығында дәрігерлер жіті бақылауға алған. Әзірше ешбір аумақта карантин жарияланған жоқ. Нақты диагноз терең зертханалық сараптаманың талдамасы шыққан соң белгілі болмақ. Диагнозы күдікті күйдіргі ауру бойынша болды. Расследование бойынша ешқандай ауырған мал, сойылған мал, етпен қатынас деген болған жоқ, анықталған жоқ. Енді ол ауру қазір біздің бақылауымызда тұр. Жұмыс жүріп жатыр. Жамбыл облысы Шу ауданында туберкулезге шалдыққан науқастарға заңды әлеуметтік төлемдер толық берілмей келген. Жергілікті билік бір жылдан астам уақыт бойы 75 адамның жәрдемақысын заңнамаға сәйкес төлемеген. Прокурорлардың айтуынша аудандық мәслихат туберкулезбен ауырғандардың емделу мерзімінде ақшаларын қысқартып, 10 000 теңгеден көмек көрсету туралы заңсыз шешім шығарған. Енді бұл теріс әрекеттер қайта қаралып, науқастардың жәрдемақысы екі есеге дейін ұлғайтылды. Прокуратураның ұсынуы негізінде мәслихаттың шешімінде өзгерістер енгізіліп, аталған әлеуметтік жәрдемақы мөлшері екі есе, яғни 10 000-дан 21 800 теңгеге дейін жоғарылатылды. Ал әлеуметтік көмек көрсету мерзімі 12 айға дейін ұзартылды. Қызылордада көп балалы және тұрмысы төмен отбасылардың мектепте оқитын балалары ыстық тамақпен қамтылмаған. Олқылық облыс орталығының 54 мектебінде анықталып отыр. Дұрыс есеп жүргізілмеуі салдарынан 3600 оқушы тегін астан құр қалған. Қалалық жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарламалар бөлімі ұсынған тізім білім ұйымдарының берген мәліметімен сәйкес келмейтінін анықтаған прокурорлар дерекке терең талдау жасады. Заң бұзушылыққа жол берген екі лауазымды тұлға тәртіптік жауапкершілікке тартылды. Қадағалау органдарының пәрменімен балалар мемлекет тарапынан кепілдендірілген тамақтану тізіміне енгізілді. Ыстық тамақпен қамтамасыз ету мақсатында жергілікті бюджеттен қосымша 244 миллион теңге қаржы бөлінді. Жалпы балалардың мектептегі құқықтарын бақылау мәселесі облыс прокуратураның қадағалауында. Елордада Family Town көпқабатты тұрғын үй кешені әзірге орталықтандырылған жылу жүйесіне қосылмайды. Алдағы 5 жылға арналған жоспарға бұл кешен енбеген. Бірақ қала әкімдігі үйді салған компанияға жер бөлген кезде алдын ала ескерткен. Ал жекеменшік құрылыс мекемесі тұрғындарға хабарлау керек болған. Айта кетейік, кеше осы үйдің тұрғындары арнамызға хабарласып, келер айдан бастап жылу бағасының 30%-ке қымбаттағалы жатқанын айтып шағымданған болатын. Себебі үй автономды жылыту жүйесіне қосылған. Бұған дейін кеткен шығынның біраз бөлігін үйді салушы компания өз есебінен қаржыландырып келген. Енді бас тартып отыр. Әкімдік болса қазына қаржысын жекеменшік мекемеге беріп, субсидия бөле алмаймыз дейді. Family Town тұрғын үй кешенін біз білеміз. О бастан ол тұрғын үй кешеніне инженерлік инфрақұрылым өтпеген. Өйткені ол біріншіден қаладан сәл әрірек орналасқан тұрғын үй кешені. Екіншіден әзірге ол жерге қаладан ешқандай инфрақұрылым жеткен жоқ. Бірақ болашақта қала сол төңірекке қарай өсіп жатыр, ұлғайып жатыр, кеңейіп жатыр. Өздеріңіз білесіздер. Болашақта сол жерге қарай инфрақұрылым инженерлік барады. Инфрақұрылым инженерлік барғаннан кейін ол үйлер міндетті түрде қосылатын болады. Сарыарқа газ құбырының құрылысы жоспарға сәйкес биылғы жылдың 90 айында аяқталып, келесі жылы пайдалануға берілмек. Қазір бұл жерде құрылыс монтаждау жұмыстары жүріп жатыр. Газ магистралі Жезқазған, Қарағанды, Нұрсұлтан, Көкшетау мен Петропавл қалаларына дейін тартылып, бас аяғы 200-ге тарта елді мекенді көгілдір отынмен қамтамасыз етпек. Газдандыру есебінен көмір тұтыну көлемі жылына 650 000 тоннаға азаяды деп болжанып отыр. Бұл елдегі экологиялық ахуалды жақсартпақ.
Қостанай облысындағы мемлекеттік қызметші бүтіндей бір отбасын өрттен сақтап қалды. Лисаков қалалық әкімдігінің қызметкері өмірін қатерге тігіп, жалындаған пәтерден 4 бала мен 3 ересек кісіні сыртқа шығарған. Осыдан бір ай бұрын Лисаков қаласындағы пәтерлердің бірінде ірі өрт болып, 2 адам қаза тапқан. Сол күні Нығмар Ердәулетов кешқұрым серуенге шықпағанда, тілсіз жаудан зардап шеккендер саны бұдан да көп болуы мүмкін еді. Бұрынғы өрт сөндіруші бір сәтке ойланбастан адамдарды құтқаруға ұмтылған. Үйге оралғанда ауладағы өрт сөндіру көлігін және 4-ші қабаттағы терезенің түтіндеп жатқанын байқадым. Адамдар көмек сұрап жатты. Мені 3 үйінді сатымен 3-ші қабатқа көтерді. Содан қосымша сат арқылы 4-ші қабаттағы балконнан адамдарды белбеулеп кезекпен түсіре бастадым. Ал төменде оларды полицейлер мен жедел жәрдем қызметкерлері қабылдап алды. Нығымар осылайша 7 адамды төменге түсірді. Бүгін ол ажалдан аман алып қалған Альховиковтер жанұясының хал жағдайын сұрап келді. 9 жасар Света өз құтқарушысын бірден таныды. Бұл баспанаға өрт көрші пәтерден тараған. Үйдегі күйіктің иісі де кетпеген. Терезе, киім кешек, жиһаз бен тұрмыстық техникалар түгел жанып кеткен. Үйіміздің өртеніп жатқанын бірден сезген жоқпыз. Басқа бөлмеде қыздарыммен үй тапсырмасын орындап жаттық. Бір кезде олар үйдің қабырғасы опырып жатыр деп айқалап жіберді. Орнымыздан тұра сала жүгіріп есікті ашсақ, подъезд қара түтінге айналған. Үйімізді бірден ыстық ауа жайлады. Қазір отбасы шығынды есептеумен әлек. Кезең-кезеңмен үй мүлкін қалпына келтіріп жатыр. Ең бастысы басымыз аман. Бейжайлық танытпаған құтқарушыларына алғыстан басқа айтар жоқ. Біз осы адамның арқасында аман қалдық. Сырттан көмек сұрағанымызда бәрі сасқалақтап не істерін білмеді. Түтіннің иісінен тұншыға жаздадық. Менің орнымда басқа біреу болса да, дәл осылай істерет дейді Нығмар. Ал қызметтегі әріптестері адал жүрек төсбелгісімен марапаттауды жөн көріпті. Бұл енді барлық мемлекеттік қызметшілерге, өскелең мынау жастарға үлгі болатындай осындай іс-әрекет. Өзіңіздеріміздің құттықтау және осындай үлкен алғыс сөз айтқымыз келеді. Ерлік танытқан Нығмар Ердәулетовті әріптестері республикалық дәрежедегі үздік мемлекеттік қызметші байқауына ұсынбақ. Данияр Сұлтанұлы, Ермек Мұхамедияров, Қостанай облысы, Хабар 24. Дипломмен ауылға бағдарламасына бірқатар өзгерістер енгізілетін болды. Елді мекендерге баратын мамандардың міндетті жұмыс істеу мерзімі 5 жылдан 3 жылға қысқарады. Бағдарламаға дәрігер, мұғалімдерден бөлек ауыл шаруашылығы саласына қажет мамандар да қатыса алады. Сонымен қатар оларға берілетін үстеме ақы баратын өңірлердің ерекшеліктеріне қарай төленбек. Биылғы жылы бұл мақсатқа 14,8 миллиард теңге бөлу көзделген. Нұр Отан партиясының орталық аппаратында жастарды қолдау бағытының жаңартылған құрамы алғашқы отырысында осы бағдарламаны талқылауға салды. Бұл өзінің тиімділігін көрсеткен жоба, бірақ кейбір тұстары жетілдіруді қажет етеді дейді келгендер. Елімізде 2000-нан астам ауылдық округ бар. Онда тұратын халық саны 8 миллионнан асады. Кадр тапшылығы Қостанай, Павлодар, солтүстік Қазақстан облыстарында өзекті. Біраз мәселелер бар. Оның ішінде нормативтік құқықтық актілерінде өзгерту талабы бар. Сол шарттары бар да, мысалы, алатын жаңа көлемнің ақшаның жетіспеушілігі, мысалы, бір азаматқа 3-4 миллион теңге берілсе, жаңа төлемақы ретінде дипломмен, бірақ ол ауыл жерлерде, мысалы, көтеремсіз себебі үйін жайы бар, жұмыс орнасу мәселесі бар. Сондықтан да егер де отбасын құрған жағдайда қандай нәрселер бар, сондықтан сондай күрделі мәселелерді бүгін біз осы жерде талқылаймыз. Кезектен тыс президент сайлауына дайындық барысын ақпараттандыратын бұқаралық ақпарат құралдары арнайы хартияға қол қойды. Бас редакторлар клубына мүше 250 мемлекеттік және жекеменшік медиа өкілдері науқанды барынша әділ, ашық әрі үміткерлердің құқығына нұқсан келтірмей өткізуге уағдаласты. Этикалық хартия Қазақстан Республикасының сайлау және бақ туралы заңдарға негізделе әзірленген. Сондай-ақ президенттікке үміткерлер мен олардың штабтарына қатысты тексерілмеген негізсіз ақпарат таратылмауы тиіс. Этикалық құжат журналистер мен сайлауға қатысы бар тараптар арасындағы байланысты реттеп, саяси науқан алдында кездесетін кедергілерді болдырмауға бағытталған. Тұңғыш, дәл осындай атаумен Сәкен Сейфуллин атындағы Қазақ агротехникалық университетінде көшпелі экскурсия жобасының 10 күндігі басталды. Онда Қазақстандағы президенттік институттың құрылу және даму тарихы көрмесін тамашалауға болады. Университет
университет студенттері бүгін оқуын әдеттегіден өзгеше бастады. Олар Қазақстан Республикасы мемлекеттік күзет қызметі, президенттік оркестрінің әскери дефилесін тамашалап, көшпелі көрмені көрді. Елбасының даңғыл жолын бейнелейтін бірегей жәдігерлерден өмірлік азық алдық дейді жастар. Жеке басым осы көрмеден үлкен әсер алдым десем де болады. Неге десеңіз, тарихи экспонаттарды өз көзімізбен көріп, қолымызбен ұстауға біз мүмкіндік алдық. Осы болашақта елбасымыздың жасаған осы батыл қадамдарын, жетістіктерін біз көре отырып, біздің университеттің студенттері қанат алады деп ойлаймын. Осы бізге үлкен мотивация болды. Мұнда сирек кездесетін кадрлар мен суреттер сөйлеп тұр. Өйткені көшпелі көрмеге елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың өмір жолы мен қызметін баяндайтын құжаттар қойылған. Сонымен қатар, класстан класқа көшкен табелдерінде қолмен ұстап, қандай бағалған, кейде сенбейді ғой, бұл не деп, әйнекте жатқан. Ән жерде өз қолымен көріп, және кітаптарды ашып, оқып, ол әрине керемет, ерекше әсер, және сеніп сондай. Бір жақсы әсер алады деп ойлаймын. Жастарымыз жақсы білет. Елбасының үлкен еңбегін жақсы білет. Істеген тарихын өзінің жақсы білет. Бүгін өте белсенді түрде біздің студенттеріміз қатысып отыр бұл шараға. Көп, бізде 13 мың студент бар. Солардың бәрі осы мына көрмемен танысып, кейін осы жұмысты тағы да ары қарай жалғастыратын боламыз. Тұңғыш көшпелі экскурсия жобасы сәуірдің соңына дейін жалғасады. Жоғары оқу орындарымен қатар елордалық бірқатар мектепте өтпек. Айнұр Қуатқызы, Ермеген Жімбек, Хабар 24. Осы уақытта келіп жеткен ақпараттар легі тәмәм, амандықта қайта жүздескенше.